жамбылдағы жарылыстан көз жұмған жеті адам айбын орденімен марапатталды президент апатта мерт болған әскери қызметшілер мен өрт сөндірушілерге награда тағайындау туралы жарлыққа қол қойды ерлігі мен жанқиярлығы үшін сергей заикин саят әлімбеков ерлан қырғызалиев бірінші дәрежелі айбын орденімен наградталса әділет әділбекке әліби кеңеске қуатбек ғафан мен жәнібек тұрмановқа үшінші дәрежелі айбын ордені тағайындалды еске сала кетейік бұған дейін осы жарылыста қаза тапқан он адамға түрлі дәрежедегі мемлекеттік наградалар тағайындалған болатын әскери бөлімдегі жарылыстан барлығы он жеті адам қаза тапқан бір адам іздестіріліп жатыр